Хайырлы кеш, НТР каналында яңалықлар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Грипқа қоршы профилактик шора. Түбен қамыларға сәлеметліклерін қойғыртырға һәм прививка ясатырға кеңеш итәләр. Юл халекетлері соны кемеген. Дәулет автоинспекциясы хызмәткәрләре соңғы 9 айға нәтиже ясадылар. Тонировканы салдырмасаң, ике түбән камалы қағиде бұзған үшін қолға алынған. Мөхтәрәм юбиляр. Тормышта түрлі вақытлары болды инаның. Бүгін Бейк Ватан соғышы ветераны Мирсаяв Камаловқа 100 яш тулды. Тауыш берегіз. 28-ші мәктеп оқушысы біріншілер харекетінің түбәк советы рейсі вазифасына дағыва етті. Хазір прививка ясату үшін қолай уақыт. Дұрыс бұл шырақта кіші грипп білен ауырмай деген сөз түгіл. Ләкен вакцина үзілігілеріні болдырмасқа ердәм етті деп ұшандыра білгішілер. Прививканы айрыша бағаларға, үлкеннерге, хроник аурулардан интігушілерге, вирус инфекциялары білен еш ауырушы кішілерге ясарға кеңеш етілі. Шәһәрде салқын тиіп аурушылар бойынша вазғият тұтырықлы, әмі октябрь ақырларында табипқа мүрәжәғәт итушілер саны артыр деп фаразлана. Шуңа күрә түбән камаларға сәләмәтліклерін алданы қойғыртырға кеңеш етілі. Паспорт, полис, пациент карточкасы. Грипқа қоршы прививка ясату үшін әлігі документлар керек. Поликлиникаларда кабинетлар күн сайын ішілі, әмширатлар юқ дейерлік. Прививка алдынан тоби пациентның хәлін сұраштырам, тән температурысын үлшим. Қоршылықлар табылмаса, грипқа қоршы вакцинация өткерілі. Грипқа қоршы прививка – иң нәтижелі һәм қолай сақлану шарасы. Ауырып кеткен ұшырақта да мәкірлі шыр жеңілше формада ұзады табиблар. Грипні бигректі хроник ауырылы. Юрек шыры шекер диабеті болған 60 ештен үлкенірек кішілер ауыр кешірен. Әлігі есімлікке 2 ешке қадар бауылар да кірен. Иңілік сәлеметліклерінен алар иқтибарлы болырға тиеш дей білгіш. Халыққа оңайлы болсын үшін шәһәрде күн сайын көшме вакцинация пунктлары эшли. Мәселен, иртәге прививканы Узек базарда ясатырға мүмкін болашақ. Әбірсі күнге табиблар студентлар урамындағы 49-ші жерде орнашқан іштимағы Узекке һәм Ситимолға келешек. 8 кіші өлген, 127 түбән камылы түрлі дәрежедегі имгенулер алған. Дәулет автоинспекциясы қызметкерлері соңғы 9 айға нәтиже ясадылар. Бұл уақыт ішінде түбән камы юлларында 105 аварий тіркелген. Узған ел білен шағыштырғанда 24 ұшыраққа кемірек дей білгішілер. Төп себеплер арасында қорқынысызлық қағидаларын бұзу, қоршы яқпаласаға шығу, тезлік режимін өтемеу, салмыш халде рул артына отыру. Биыл рейдлар барышында 616 шундай шофер ашықланған. Балалар қатнашында 30 юл транспорт халекеті тіркелген, оларда 32 кіші зиян көрген. Яртысы – жеулілер. Дәулет автоинспекциясы профилактик шараларға зор иқтибар бере. Юлларда иқтибарлы болырға шақыра. Автомобиль юртышылар һәм жеулілерге хава шартларына шарайған вақытта соқ бұларға кереклеген ескертебіз. Күз күні туман түшерге, буран шығарға, жилінің тезілігі күшейерге, юлларда бұзылабық барлыққа келерге мүмкін. Автомобиль юртышыларыны юлларда иқтибарлы болырға, тиешілі болғар тезілікні соқлап харекет итерге, қорқыныш маневрлар ясамасқа, еменлік қойышын лектерге шақырабыз. Жеулілерге ісе юл аша мақсус белгіленген орындарда автомобиль юртышылар керіп, жіберулеріне инанғаш қына шығарға, шулай ұқ, яқтылықны кері қойтара тұрған элементлар қолланырға кереклігін есігізге түшіребіз. Автомобиль терезелерін қоранғылату да, юл харекеті қорқынысызлығына тескері юғынты ясауы тұрында ескерті Дәулет автоинспекциясы қызметкерлері. Шулай, ике түбен камылы тонировканы солдырмаған үшін қолға алынған. Мұңа қадар оларға кесету ясағанлар. Бірінші тапқыр хұқық бұзған үшін 500 сум көлемінде административ штраф құралған. Әгер машина әртуші тәләпләрін өтемеші тонировканы солдырмаса, ол административ жауаплыққа тартыла, шулай ұқ, 15 тәулікке қадар қолға алу яны. Сүйлер яңалықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шалтыратығыз, язығыз, келігіз бізнің WhatsApp номері 8917-9076-077.
Бір ғасырлық юбилей. Бүгін Бейік Ватан соғышы ветераны Мирсаяф Камалов өзінің 100 ешілігін қоршылы. Тұмышы білен ол Түбен Камрайынының Құлмақшы олынан. Береде ғымыр бұй ешеген, айле құрған, болар тәрбиелеген. Өзінің тұрмышы тұрында сәғатлер бұйы сүйлей олам. Көргеннәрі, кешіргеннәрі, юғалту табышлары китап итіп езарлық. 100 ешке нешік жетерге Мирсаяф Мирғаязович біздің хабаршымызге ұзақ ешеу сырын ашты. Үстінде костюм, көкірегінде медальлер. Бейік Ватан соғышы ветераны сирек ұшырақларда ғына шулай кейіне. Бүгін бейремше, бір ғасырлық юбилей бит. Мирсаяф Камаловқа 100 еш, хоккей хам, футбол қарарға ярата, вақытлы матбуғат яздыра. Туған яқны інесінен жібіне қадар оқып шыға. Газетінің туғыры досты ол. Тұрмышта түрлі вақытлары болды. Теге барда шары-шары келіп кіре өздір болмай елгеліна. Аның ауырзағыз бұры келді іш уақытында. Мирсаяф Камалов тұмышы білен Құлмақшы олынан фронтқа 18 ешінде кетті. Владивостокқа жіберілі. Тын Океан флотының артиллерия Йорбуй оборонасының 3-ші полкында қызмет етті. Еге 1947 елдағына қойды. 35 ел колхоз бригадирі, онан соң 10 ел агротехник болып ішілі. Юбилярны күшлі олқышлар білен сәлемлілер бейрем ұңайынан Құлмақшы ауылы мәдениет йұртында ғосырға тен ғымыр деп аталған кеше ұйыштырыла. Мұнда Мирсаяф Камаловның туғанлары, дослары, олдашлары жиыла. Дәрежелі қунақлар юбилярға жылы тілеклерін юлы, бүлеклерін тапшыра. Өзіне айтыра кері хайке алып бұярды. Үшінкі неше ел бригадирінің 49 ел, аннан сұнтағы агротехник болып үшілеген әуі, ауыл қалқы білін, қалық білін үшілеу, ол бір яқтан бек қырметіліш, яқшы, оның ауырлығы да жетішілі. Шын күмілден шушы юбилейгіз білін тәбір кетесін кеді. Бұна сұндай матур балалар, матур анықларығы, семьяларығы сіздің бір деген әуі, алып қазірдеген сіздің сымақ өрінек болып тұрылар. Мирсаяф Камалов тұрмыш іптеші білен 5 бала тәрбейліп үстіргеннер бірге 62 ел ғымыр еткеннер. Бәхіт ішіліп келді дегендегіне ирот тұл қола. Тек язмыш сынаулары оны сындырмей, кересінші күшлі болырға үйретті. Бүгін оның ең ұлы юанышы балалары, ұнықлары, ұнықшықлары. Біздің бәхітлі бала шақ болды, бәхітлі еш уақыт болды. Қазір де біз бік бәхітлі шынды әті білен біздің әті де әне де бік яқшы күшілер еді. Бізіне бітін ауыл қалқы шының білен әтінің авторитеті білен уважайды дейділер. Бәхітлі семья дамбіз. Біздің үшін бабай үрінек, біз аның білен ғырурланабыз. Атна сайын қайтабыз аның янына, бік яратабыз. Семияма қазірін елса, ішен сау болсындар, меннен сыңды рахат көрсіндер. Меніңен ішіге рахат көрсетсәлер, бұна қазір теге матур сөздері білен, матур ашылары білен. Бүтін әрсәкіне келді қазір қартқа шуына. Мирсаяф Камалов өзін бік бәхетлі деп саны. Ез ешін тұтырған юбилярының тілегі бір. Илдер тыныш, дүниялар имен болсан. Альбин Уәлиева, Рафаэль Рахипов, НТР яңалықлары. Шәһәр һәм районнан бірден-бір кандидат 15 яшлык Вадим Кириллов біріншілер хәрәкәтенең Түбек Советы рәйсе вазифасына дәғва қылушыларның берсе. 28-нче мәктәп оқушысы әлеге җаваплы эшкә 15 кандидат арасыннан сайлап алыначак. Моның өчен біріншілер хәрәкәте сайтында тавыш бирү бара. Ул октябрь 12-нче октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Тавыш бирегез. Әгер сізге яңылық ұшаса, есе көрмей қолсағыз, біздің тапшыру кешкі 11-де, ғамертенгі сағат 6-да қобатлап көрсетілі, шығарылышлар ВКонтакте шілтеріндегі Татарлайф аккаунтында да орнаштырылып бара. Бүгінгі әмнәшілер, кешлеріңіз, қайырлы өтсін.